Один из хедлайнеров сегодняшнего ивента, Амирхон Атахонов, вот он прямо сейчас на ваших экранах направляется к октагону. 27 лет Амирхону Атахонову, 7 побед и 4 поражения в активе этого бойца из Таджикистана, уроженец города Душанбе. Свой дебютный поединок Амирхон Атахонов провел в 2018 году. Вышел на победную серию из 4 боев к ряду, но затем в дебютном поединке, в дебюте, проиграл Теймуру Жапарову раздельным решением судей. Затем был поединок против Сухрабека Атажанова, которого выиграл решением судей. После этого были еще поражения, но проиграл только сильнейшим на самом деле. В своем предыдущем поединке смог одолеть Бахандира Нажмединова решением судей. Было это на турнире «Октагон» под номером 70. Дебютный поединок состоялся в 2022 году на 37-м ивенте. И вот спустя сколько ивентов до сих пор выступает в лиге «Октагон». Один из самых, наверное, лучших работников лиги, который принимает поединки, не отказывается от боев практически. Амирхон Атахонов. В красный угол клетки приглашается его оппонент, боец из Казахстана. Поприветствуйте, Нуржигит Баймен! И следующим в октагон направляется боец из Казахстана Нуржигит Баймен, уроженец города Тарас, 28 лет. Нуржигиту рост этого бойца 173 сантиметра. Непобежденный в ММА Нуржигит Баймен имеет 8 побед, 0 поражений и 1 ничья в активе этого бойца. Свой дебютный поединок Нуржигит Баймен провел в 2022 году. Кстати, провел свой дебютный поединок на 28-м ивенте лиги «Октагон». После этого дрался в различных других организациях, но с 2023 года, 50-го ивента, и по настоящее время активно вступает в лиге. Свой предыдущий поединок провел против Рамазана Амуева, которого одолел в рамках «Октагон 63» единогласным решением судей. Изначально, конечно же, поединок был против действующего чемпиона Хасанова в этой весовой категории, но, к сожалению, казахстанский чемпион был вынужден был сняться из-за травм. Поэтому Нуржигит Баймен выходит на замену против Амирхона Атахонова в рейтинговом поединке. Итак, все готово к началу главного события. Представление пар бойцов данного сражения. В синем углу клетки бойцу 27 лет. Его рост 169 сантиметров. Официальный вес 61,7 килограмма. Официальный рекорд 7 побед, 4 поражения. Стиль в клетке ММА из Таджикистана. Добро пожаловать, Амирхон Атахонов! В красном углу клетки его визави бойцу 28 лет. Его рост 173 сантиметра. Официальный вес 62,2 килограмма. Боец выйдет в клетку с желтой карточкой.
Официальный рекорд 8 побед и 1 ничья. Стиль в клетке ММА из Казахстана. Қарсалыңыздар Нұржігіт Баймен! Рефери в клетке Халил Мамиев. Бойцы, у вас главный бой. Внимательно слушайте команду. Пожали руки. По углам. Октагон 74 турнирінің бас жекпе-жегі. Аса жеңіл салмақ Амирхон Атаханов, Тәжікстан, Нұржігіт Баймен, Қазақстан. Тиісті салмақ дәрежесін айтпақшы. Таразыда көрсете алмаған. Баймен Нұржігіт сол себепті -1 ұпаймен бастайтын болады бұл жекпе-жекті. Өрештердің шешіміне жеткен жекпе-жек. Дәл сол кезде әсер етеді. Балуаншылар, қолдау көрсетейік. Давайте поддержим бойцов. Атаханов солақай. Ешқашанда қарсылас талғамайтын жігіттердің бірі деуге де болатын шығар. Атаханов ұсыныс түссе кез келгенмен шыға береді. Сол себепті де рекордына да назар аударыңыздар. 7 жеңіс, 4 жеңіліс. Бір-бірін аңдып бағиды әрине. Аңдып бағады алғашқы раундта. Алғашқы сәттерде әсіресе. Өте сақ. Атахановта қандай мүмкіншілікке ие болып отырған түсінеді. Бүгін Баймен титулды жекпе-жекте өнер көрсету керек. Бірақ чемпион қасым алуы шыға алмайға. Изменялись киками и потряс, кажется, ударом. И потерял равновесие. Не совсем понятно, что было от Амирхона. Попытка тейкдауна Атаханова. Жаңағы соққыдан кейін рухы көтеріліп кеткен болу керек, е? Амирхон бірден ұмтыл және бар тейкдаун жасай алды. Есть перевод. Удастся ли сконтрить? Нет. Здесь забирается за спину. Баймен. Аяқ салып үлгерген жоқ Нұржігіт. Штрихнул себя здесь. Атаханов, Амирхон. Тамаша, ал көрейік. Екі аяқты бірдей қысып орап алды. Арқылы жақсы Атахановтың. Тоқтай ұстап қала ма? В добивании здесь Амирхон, но снизу также. Салуға жақын қараңыздар. Баймен салу керек толықтай. Екінші қол іште қалып қойған, сондықтан бұл жерде қылқындыру қиын болады. Но использует треугольник для того, чтобы вернуться в стойку. Нұржігіт. Болмады сонда да. Атаханов қарсыласының арқасына шығып үлгерді. Тамаша, және бұл жерде Баймен қарсыласының арқасына шығып үлгерді. 2,5 минуттай уақыт бар алды. Да, отличные размены в партере. Выполнение двух бойцов. Амирхон и Нұржігіт отлично здесь чувствуют себя. Қазір енді асықпайды. Нұржігіт Баймен бір позицияны ұзақ ұстап қарсыласты. Әбден мез қылуы мүмкін. Ондай қасиеті бар. Тағы да қазір. Бірақ бұл жолы салды, бір аяқ, екінші аяқ. Бэкмаун және бірден позицияны Вернулся жоғалтты. Алгард. Қауіпі төнгеннен кейін позицияны алмастыруға. Тяжело удержать Амирхона в партере. Очень активно. И сам оформляет тейкдаун. И теперь уже очередь Баймена. Бірінші раунд шынымен де көп күш алып қойды екеуінен де. Не думаю, что проблема будет с выносливостью Нұржігіта. Все-таки он изначально готовился к 5 раундам. Против чемпиона за титул. Все должно быть в порядке, кажется. Вот насчет Амирхона есть у меня, кажется, сомнения, готов ли он полноценный к этому поединку. Ақын бәсеңдей бастады. Алғашқы раундта тым жоғары қарқын
Арқынға көтеріп жерген екеуі де түсініп отыр. Сондықтан қазір шабуылдардың арасында сәл үзіліс керек. Ал көрейік. Вот конец раунда пытается провести тейкдаун, но скантрит своего оппонента подхватом. Отлично. Срабатывает здесь Амирхон. Но вот снова нет контроля. Иә. Сап қала алмайды. Жоқ. Аяқпен ұстай алмады. Потерял здесь позицию бэкмаунта, но тем не менее захват на шее не отпустил. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Жоқ, бұл жерде 40 секунд остается. жалпы қысым көрсету өте қиын. Вырывается из захвата Баймен Нуржигыт. Опасный был момент в конце первого раунда. Иә, сайд-контрол. Баймен Нуржигыт. Позиция бар, шабуыл жалғастыру керек. Иә, бұндай раундтарды шыны керек. Кімге береміз деген сұрақ туындағанда жауап табу қиын. Да, сложно, особенно с учетом этой попытки удушающего. И конец первого раунда в доминирующей позиции завершается в сторону Нуржигыта Баймен. Алғашқы раунд аяқталды. Секундантный покиньте клетку. Екінші раунд. Бағанадай жалғастырамыз. Бұл бүгінгі кештің басты жекпе-жек. Алғашқы раунд бізде әрине көп сұрақ қалдырды. Екі ұдайлы болып отырмыз. Жігіттердің өздері де түсініп отыр. Екі жаққа да кетуі мүмкін раунд. Сондықтан алдағы екі раундтың маңыздылығы арта түседі әрине. Ығыстыра бастады. Баймен. Да, активно прессингует, но пропускает удары на встречу, к сожалению. Иә. И пошел здесь вперед на сближение. Нуржигыт. Тамаша, Дзенде қосып үлгерді. О, с разворота здесь. Амирхон пытался атаковать. Колено в прыжке. Корпус пробил. Қашай бастаған сияқты Атаханов. Бүйірден таза бір бокстың мәнерінде қазір. Күрес азайды. Бұл ненің белгісі? Екеуі де күреске көп күш салып қойды. Ондықтан күресте бір-бірін ала алмады. Сол себепті де соққы жасауға да көшкен шығар. Кім алыстан күлме аяқ көтпекші болды. Көріп тұр бұның барлығын. Да, отбросил здесь ноги в защите. Амирхон. Менее активнее стал, кстати, во втором раунде. Амирхон, кстати. Снова пытался по корпусу пробить слева. Баймен. Қорғаныстан. Қолды дер кезде қойып үлгерді соққының астына. Баймен Нуржигыт. Активнее нужно быть, кажется. Нуржигыта, вот как сейчас. И дальше развивать свою атаку. Как только лишь уходит на дистанцию, выбрасывает мидл-кик Атаханов. Я, біртіндеп ығыстыра бастады. Баймен Нуржигыт. Второй раунд контролирует уж точно. Я, қарсыластық. Но пропустил здесь. Я. Өтпес жасаймын деп пәлен қалды. Баймен Нуржигыт.
Подсказки секундантов, я думаю, важны будут под конец раунда для того, чтобы Баймен провел, возможно, тейкдаун. 2 минуттан астам уақыт бар әлі. Екінші раундтың аяқталуына уақыт жеткілікті. Разрез справа, отлично. Но дальше, к сожалению, не развивает атаку Баймен. Вот есть одиночные попадания, но вот дальше серийные работы, к сожалению, нет. Тамаша, берден, бірақ комбинацияны жалғастыра алмады тағы да. Вот, снова справа. Срежет. Вот сейчас отлично было. Вот такой манере нужно работать по этажам. Постоянно заставляя. К тому же Бамирхон очень такой вот боец. Как-то правильно объяснить-то, чтобы никого не обидеть, не оскорбить. Стоящий, что ли, вот он очень мало двигается. Очень мало работает корпусом в защитных. Вот. Тағы да Амирхон Один тот же прием, обратите внимание, да, проходит в корпус, тут же контратака в виде подхвата. Бірақ бұл жолы. Но сила уже меньше стала. Перевел под конец раунда. Все-таки за минуту до окончания второго раунда. Нуржигот отличный. Бұл өте маңызды тейкдаун. Да, отличный прием. Бұл тейкдаунның маңызы зор. Раунд тұрлап алуға болады. Но Баймену необходимо забирать все 3 раунда. Нельзя забирать 2 там, или 1,5 раунда, потому что, не забывайте, есть желтая карточка. Я, сары карточканың факторын ұмытпаңыздар. А желательно вообще удосрочить своего оппонента. Желательно. Но это в лучшем случае, конечно же, если получится. Не настаиваем, но тем не менее. Оңай шаруа емес. А вот Амирхону, возможно, стоит забрать 3-й раунд. Есть шансы еще как-то, как минимум, не проиграть, да? Иә. Алғашқы раунд шамамен тең деп айттық қой. Бірақ оның үстіне сары карточканы қосыңыздар. Сондықтан сәл басымдылық қазір Атахановта болуы әбден ықтимал. Біз әрине оны кейін жекпе-жектен кейін білетін боламыз. Да, нет стопроцентной гарантии у нас, что именно такой будет результат, но это нужно держать в голове. Секундантам и самому Баймену. Екінші раунд аяқталды. Секунданты, покиньте клетку. Балуан-шулар перед заключительным раундом. Дайте шуму, дайте поддержку. Амирхон Атаханов, Нуржигот Баймен. Октагон жетістер турнирінің бас жекпе-жек. Бірден мидл кикті қосты. Жоқ жерден ағына кетті. Атаханов та қапы алмады, бірақ бұл жерде қорғанысқа келіп тиіп жатқан соққылар. Встретил слева, отлично. Амирхон. Құлашта айырылған соқ. Үшінші раундта жинақы көрінеді Атаханов. Сәл шаршап тұрған сияқты еді екінші раундта, бірақ қазір адам алысы жаман емес. Күресте де соққы алмасуда да тең келе жатыр. Бір жаққа басымдылық беру қиын.
Төрешілер біраз бас қатырады енді бұл жекпе-жектің қорытындысы бойынша. Да, это точно. Потом третий раунд нужно кому-то явно забирать. Байменнің барлық жекпе-жектердері осындай шығар, е? Басын көпшілігі дейікші, сондықтан. Біз үшін бұл үйреншікті жағдай. Міне, Вот неплохо, то, что нужно. Времени достаточно. Бұл тейкдаун өте маңызды болып шығуы мүмкін қазір. Жабық гард. Тамаша. Әзірше. Партерде. Қарсыласты. Тауып отыр. Активнее здесь нужно быть. Нурджиготу, иначе может рефери лишить этой позиции. Алимамиев очень строг к этим требованиям. Необходимо постоянно демонстрировать активность. И пытаться здесь вернуться в стойку. Амирхон снова подхват. Обратите внимание, опять-таки тот самый прием, который на протяжении всех раундов использует Амирхон. Нурджигот. Половина раунда. Тем временем. Раундтың ортасы кел. Мидлкиками ничего не делать, Баймен, к сожалению. Не контрит их, не контратакует. Тамаша, қаңқаша бұл Вот сейчас навстречу размен неплохой был. Қалмасы да өзін жақсы сезінеді. Атаханов. Тағы құлаштар. Застаивается очень много. Абаймен выжидает очень долго, хотя должен сам постоянно идти вперед. Особенно не забывая тот факт, что желтая карточка все-таки присутствует. Я, дәл осы сары карточка қазір Байменді қамшылау керек қой. Қайрап отыру керек. Өткені бұндай тең келе жатқан жекпе-жектерде әсіресе сары карточка бірінші рөлге шығады, е? Да, да. Поэтому хотя бы вот оставшиеся 90 секунд нужно забрать. Потому что, ну, итог третьего раунда так и непонятен. Тамаша, жалғастырады. Раундтың соңын күтіп жүрген болу керек. Соңына қарай белсенді бір шабуылмен раунд тұрлап алу бәлкім. Көздегені Байменнің, Атахановтың соққылары. Последние секунды, наоборот, даже активен Амирхон на самом деле. Где-то изредка, да, безусловно, конечно, его атаки не так эффективно смотрятся. Эффектно, точнее, но не эффективно. Пускай в защиту попадает, но тем не менее активность присутствует. Вот как и сейчас. Қолды дер кезде қойып үлгерді. Баймен. Меньше минуты остается. Баймен, Нурджигот. Необходимо дальше прессинговать, давить своего оппонента. Либо же в конце раунда оформить тейкдаун еще один. Времени мало. Последний раунд. Тейкдаун қазір. И неужели сейчас Амирхон проведет? Вперед в партер. Прихватил ногу. 30 секунд остается. Шешуші сәт. Бұл жерде қазір тейкдаун жасап кетсе Атаханов раунд тұрлап алуы мүмкін. Да. Тұру керек. Он с тобой согласен. Нельзя отдавать. Баймен де түсініп отыр, әрине. Соңына дейін аяқта тұрады. Тамаша. Тейкдаун бар. 3 секунды остается. Забирает спину. Тейкдаунның жалғасы жоқ, бірақ әлі де қауіпті позицияда. Қауіп төндіретін позицияда. Атаханов раунд аяқталды. Жекпе-жек аяқталды. Енді төрешілердің шешімін күтеміз.
Это был напряженный поединок двух достойных бойцов. Балуан Шулак, давайте поблагодарим спортсменов. По итогам 3 раундов, большинством решением судей объявляется ничья! Я құрметті көрермен, бұл жекпе-жекте тең деген нәтиже шықты. Сары карточканың рөлі осы жерде өте маңызды болған сияқты. Баймен Нұржігіт 8-0 деген көрсеткіш сақтап қалды. Бүгіннен бастап 2-1 жекпе-жекте тең деген нәтиже тіркелді. Бұл спортшыда алдағы уақытта енді титулды айқас күтіп тұр бұл спортшыны. Объявляется ничья!